Отын бағасы нақтырақ айтқанда қара көмірдің құны шарықтап тұр. Жылыту маусымы басталмай жатып, шу шығарған көмір бағасына қатысты облыстық энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Мұрат Мұсатаев журналистерге мән-жайды түсіндіріп берді. Қақаған қыста көмірсіз қаламау деген жұртқа алаңдауға негіз жоқ, қара отын барлығына жетеді. Биылғы жылы облысты көмірмен қамтып отырған қаражада өндірілетін өнім көлемі артты. Қазіргі кезде қол қойылған меморандумға сәйкес белгіленген баға бойынша қажетті мөлшерде вагон-вагон отын орталыққа жеткізілуде. Облыстық энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының берген мәліметіне жүгінсек, жылыту қазандықтарына 1 821 000 тонна, ал тұрғындарға 1 000 000 тоннадан астам көмір қажет. Бағасы тұрақты. Бүгінгі күні қаражан басында көмірдің бағасы 4400-4700 000 теңге құрайды. Ал енді Семей қаласында сол халыққа сатылатын бағасы 7400, Өскемен облысы орталығында 8800. Ал енді әлеуметтік көмір деген бар, ол осы Семей Өскемен тұрғындарына өз реттеу қағаздар бар, соған сәйкес 8350 теңгеден сатылып жатыр. Арнайы құрылған жұмыс тобы барлығын өз бақылауында ұстап отыр. Алайда нарықтың өз заңы бар. Алып сатарлар қара көмірдің бағасын өздері белгілейді. Алыстағы аудандарда бүгінгі күнде бағасы 16-17 000 асып кеткен асып жатыр. Енді ол облыстық орталығына тасқан уақытта да бүгінгі күнде біз монополиялық реттеу облыс басқармасы бар. Сонымен қатар бұл бағаның өсуін қадағалап, зерттейміз. Одан кейін зерттегеннен кейін соғысы зерттеуге сәйкес өзіміз шара қабылданамыз. Мүмкіндік болса, тұрғындар қыстың қамына қазірден кіріссе игі болар еді деген тілек білдірген басқарма өкілдері осы мәселеге қатысты ай соңында тағы бір мәрте бас қосамыз деп тарқасты. Салтанат Кеңесбекқызы, Ерлан Сарманов, Алтай Ақпарат.